Себебі біздегі интернет желісін кеше жүктемені көтере алмағаны, төленетін тарифті көтеруден алдына жан салмайтын сол Қазақтелеком бастаған байланыс операторларын айналып келген кезде біздің азаматтарымызды осындай футбол мерекесінен, футбол тойынан құр қалғандығы мені қатты ашындырады. Әрине, сол жердегі мынау стадионға барып көруге біздегі азаматтардың бәрінің әлеуметтік жағдайы жетпейді. Ананша мың теңгеге билет сатып ала алмайды. Сондықтан амал жоқ, үйде көрдік, бәрімізді үйде көрдік, үйде отырып көрдік. Тіпті анау қаншама мың теңге төлейтін байланыс операторларының өзі осы жүктемені ескере отырып, өкінішке орай біздің азаматтарымызды футбол тойынан құр қалғандығы қатты қапаландырады. Бұл шынымен де өте ашынатын жағдай. Бұл туралы қазір депутаттық сауал дайындау жұмыстарында біз жүргізіп жатырмыз. Себебі бұндай жағдай болмау керек. Иә, бізде интернет сапасы дейміз, басқа дейміз, бірақ дәл осындай Реал Мадрид секілді чемпиондар лигасын қателеспесе 15 рет ұтқан алып команда келген кезде біздің азаматтарымыздың қызығушылығы өте көп болатыны ол белгілі. Қайратымыздың осындай биік деңгейге жеткені және оны тамашалауға келетін азаматтардың өте көп болатыны белгілі. Енді кеше азаматтарымыз мысалы сілтемелермен бөлісіп жатыр. Нені көрді? Кеше футболды біз испаниялық блогерлердің шығарған видео сілтемесінен көруге мәжбүр болдық алғашында. Бірінші тайм аяқталғаннан кейін ойынды қосқанмен соның өзінде де ойын қайта-қайта тоқтап қалып жатты. Мен сізге өз тәжірибемді айтайын, 31 минут бойы Қазақтелекомның операторының байланысқа қосылуын телефон күтіп отырып, содан кейін хабарласу мүмкіндігі болды. Сондықтан бұл өте қолайсыз, ыңғайсыз жағдай болды деп ойлаймын. Әрине хабарластым. Олар біздерде жүктеме болып жатыр. Өкінішке орай қазір осындай телефон қоңыраулары өте көп. Біз мүмкіндік болмай жатыр. Айып етпеңіз деп қана жауап берді. Өкінішке орай бұл енді біздің азаматтарымыздың барлығын қанағаттандыратын нәрсе емес деп ойлаймын. Және біздің телеарналарымызда бұған мұқият қарау керек. Және Ақбөбе өздеріңіз қызмет ететін Қазмедиа орталығында да үлкен экранда көрсетілім ұйымдастырылады деген ақпарат болды, бірақ мен таңертең желіде көрген ақпараттарға сәйкес ол жерде де көрсетілім болмаған секілді, оны айғақтап анықтап жату керек. Тіпті азаматтар қайтадан үлгеріп үйге барып көріңіздер деп жатыр. Сондықтан жауапкершілік келетін болса, бұл жерде ең бірінші біздің тұтынушыларымыз, азаматтарымыз монополияның құрбаны болып отыр. Өйткені өздеріңіз жақсы білесіздер, қандай да бір тұрғын үй кешенінен пәтер алсаңыз, ол жерге интернет және телевидение тартам десеңіз, тек қана не болады? Ол жерде келісім шарт қойылған бір ғана компанияны ғана алу мүмкіндігіңіз болады. Басқа ешкім сізге интернетті қойып бермейді. Міне проблема осы монополияның салдары. Соның салдарынан бізде бағаны ырықтандыру, реттеу мүмкін болмай жатыр. Неге? Себебі одан басқа сізде таңдау болмағасын, амал жоқ не істейсіз, соны қабылдауға мәжбүр боласыз. Мысалы Қазақтелекомның да мәселесі дәл осындай. Иә, біз интернет дамытамыз дейміз, біз алға жылжимыз дейміз, бірақ қарапайым матчтың көрсетілімін ұйымдастыра алмаса, білмеймін, енді ол жерде отырған азаматтар, тіпті мен ойладым, бүгін таңертең Бағдат Мусин бастаған азаматтар бүгін түсініктеме беретін шығар, түсіндірме жұмысын жасайтын шығар. Тіпті кеште ғана түсіндірме жұмысын жасау керек еді.